Ақтөбелік Шахан Жолдаспаев есімді азамат кедергісіз орта қалыптастыруға күш салып жүр. Оның «Пандус Окей» деп аталатын жобасы облыстағы үздік әлеуметтік бастама деп танылды. Өңірдегі ондаған ғимаратқа пандус орнатқан жас кәсіпкердің жетістігі өскелең ұрпаққа өнеге болуға әбден лайық. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына енген кейіпкерімізбен әріптесі Мансур Есқожин кездесті. Жүзуден халықаралық спорт шебер дәрежесіне қол жеткізген ақтөбелік кәсіпкер Еуропа мен Азияның ашық біріншіліктерінде топ жаруды көздейді. Алғашында денсаулығын түзеу үшін бассейнге келген Шахан Жолдаспаев санаулы уақытта ұлттық құрама сапына алынған. Кәсіпте де үздіктердің қатарында болу міндеттейді. Алдымен Ақтөбеде, кейін еліміздің өзге қалаларында мүмкіндігі шектеулі жандарға кедергісіз орта қалыптастыруды ойлайды. Ал Қазақстанның жаңа жүз есімі қатарынан табылу одан әрі жігерлендіріп жаңа жауапкершілікті жүктеген. Переполняет эмоции в этот момент. Елбасымен жүздескенде көптен бергі арманым жүзеге асты. Әрине, жүз жаңа есім жобасына қатысқаныма қуаныштымын. Бірақ өзім сияқты адамдарға үлгі болудың жауапкершілігі зор екендігін де білемін. Сондықтан тынбай еңбек ету қажет. Қазақстанның жүз жаңа есімі жобасына 5 ақтөбелік іліккен. Шахан Жолдаспаевтан бөлек кәсіпкер әрі меценат Исламбек Салжанов пен Қайрат Майтеков, бірнеше адамды ажалдан арашалаған полицей Юрий Хон және жас режиссер Эмир Байғазин бар. Бесеуі де дәл осы жүз жаңа есім жобасына лайықты деп мен өз басым санайып. Олардың еңбегін атап өтіп, олардың шын мәнінде біздің өскелең ұрпаққа, мынау қоғамға, жастарға үлгі есебінде көрсетуге болатынын айтып лайықты деп, қазір осы халықтың ортасында үлкен жаңағы қолдауға ие болып отыр. Бүгінгі замандастарымыздың жетістіктерінің тарихына да назар аударуды ұсынған елбасының бастамасы ұлттық сананы жаңғыртары сөзсіз, ал сол тізімге енген азаматтардың өмір жолы өскелең ұрпаққа үлгі болмақ. Мансур Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов. Қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.